Su men Sayratavdın Orta Aziyaga alıp keletin balamın. Şinjandı biz Kudaydın el degen uğumeni bilemiz. Jene de dünya yüzüne keremet taular meni aqtı ekenine jaq bilemiz. Tenjan tört eldin ortasına arnalaskan. Kıtayı, Kazakistanı, Kırgızstanı, jene de Özbekistanı. Sol düstükten on düstükke bul taulu jata 1543 meli şakrımdıqtı jalgan asadı. Kıtaydın on düstüknen Şinjan Uyğurdun özününe ilinenin jeri 600 milyonu jauk gektar jerde Kuraytın Şinjan Tianşan elinin jüyesinde en kürtüktü mekenine erekşelenedi. Şinjandağı jumuk mekeninin tauları mänge karlı, şınılı tau bar. Orman toğaylı, müldür taza sol, kızılı tostuqı karları çeksik sakarına kuralgan. Sonduktan Şinjan Tianşan geografiya Kurgandan alp kürsük, ıstık, soğuk, kurgak, tenizüz, jasım, tabiqatı men koşağan, ortağan keremetti körnismen beyleneledi. Şinjan Tianşan jerdin almaqtın jene ekosistemesi biologiyalık, jene ekologiyalık, Kobulmalı isi ereketinde erekse misalığı iye jenede sol beldin mekeni özümdüktermeni jan janvarlarga ömür süretin toltay kolaylı orta. Keremet erekşelegen tabiqatının körkümdülüğü dünya yüzüne nazarın özüne avdarta algan bolu Şinjan Tianşan'da 2013 yıl UNESCO'da dünya yüzüne medeniyetin murası deb jariyalagan. Koşagan ornanın kalkkaralık katnastarının dünya yüzünün medeni murasının başçısı Peter Şediye aytuşuna "We are very pleased with the committee's decision to include this spectacular site on the list of our planet's most iconic places. Xinjiang Tianshan's landforms and ecosystems extend over an extraordinary 6,000 meter or 19,685 feet elevation range, sampling an enormous diversity of land and life forms in a mountain system surrounded by cold mountain deserts." Tianshan Elinin sistem yakal turganda sol püstükten ornalaskan Şinjan Tianşan jopal, taulu, salkın, jene kurgak teritoriya. Bul Orta Aziyanın eki özenmen koşalgan. Batıs bölügünde Jungar özenmen, Şağız Şağmen, Tämir özenmen koşalgan. Bul bölgün dünya yüzünün En ülken Saharyanın bir bolatın Takşman Saharına deyin jalgaskan. Tianjan Tianşan'ın batısı bölüge ötü ilgalı bolsa, jağısı bölüge kurgak bolıp keredi. Odardan körnüstereri er türlü şumuk mekeninin köpteskin özündük jan janvarlar pamya aladı. Odardın eninde 25 milyon yıldan jalgaskan ömür süretin türleri 427 biren saran azayıp kütken özümdük türlü jene men sol jelge 140'a jauk özümdük jan januar türler bar. Akpar, Blesen, Buğu, Mongolia'nın Akmaral, Koyan, Jabay Tüye, Siyahtı erekşe andar ömür süredi. 9843 almak kuraytın Şinjan Tianşan yılı jıl boyun şırşa kayındardı ısredi. Sol tavdın sonası əsresi jaylımı, Fritilyar ürmesi
Thai rhubarb, henbein degen siyakta 80 türl endik özümdüklerden atanı. Tianshan, kar tonguyğı, Thai'dan derlik özümdüklerden patjaşı ekendik men, qataqqa şıkkan bol serk özümdüklerden teniz degeltin, anuş mın 123 tağay şerden tavalas. Dünyadaki şer ananın tağajayıp men jalgasıp, jağdaydın sürünüştük şermin şaptandırıp, bizdin ömürmüzdü türl tosıp aldırgan Kudayga şükür etemiz. Waqışa üzlüs jasa, Supreme Master TV keşikpey qayta kezgeyik. Şinjan, Tianshan, Kudaydın Tavlar bağdarlamızğa qoş keldinizdir. Şinjan, Tianshan qalası 4 oblastan turadı. Olar Temir, Qalajun, Könden, Baybulaq jäne Bogda. Temir on tüstükke ornalasqan. Awa rayın suuq bolğanda jäne temir atı sayaşay bar. Onun biyiklik 1450 metrden 8443 metrden deyin jetedi. Temir Tianshan anauında en köp jöğünde metanortik zattarı köp şıgadı. Bul tau jasalardın kardı eştip kalpı saktauına janu manı sor. Kan temir barauında 670-ге жау қарыл тау болғандарына он түгілдей қара қора жағына әлемді үшінші орнаға кіреді. Мұнда жақсы сақталған елдік мұстықтарды байқауға болады. Темір орталығында ештетін бір бары туы қызыл болып көрінеді. Үлкен жарлар бары. Темір Тяньшан таулардың Сан түрлі 1218-дей өзіндік түрлер, жарқаулашлар, жәнтіктер, қостары деген сияқты 186 түрлі жан-жаулар мекендейді. Және де ән сир кезгетін қара сілесенді асында кездеседі. Ал Қалажон көденінің тау Шинжан Тяньшаннан алыс орналасқан. Бұл жерде бірінші Қалажонның жерлік көп және онда оңтүстіктің Тяньшанның көденінің саяжы орналасқан. Көденінің өзінде неше түрлі өсімдік көкөніс орман таулармен танымал болған. Қалажон көденінен жерінде 15-ке жауық биология қыл, өзгерші өзімдіктер түрлілер өзеді. Бұл облыста 39-ға жауық жабайын жемістері, жапырақтары, үлкен өзетін бейік ағаштар, армандары бар. Ал жануарлаған кесек, балық, көз, мекендері, жорғалаушылар, құстары, сүт, қорақтылар сияқсы 233 түрлі жәндіктер өмір сүреді. Биологиялық жәндіктер армандары саяхатшылардың назары аударады. Шинжан Тяньшанның үшінші облысы Байбулақы. Бұл Тяньшанның орталығындағы қанды өзені иағы 9-10 түстікке, солтүстікке қарай ағатын Эрден бағын орналасқан. Таулардың бұл жарына тынышы және 2340 метр биіктетті. Саяхатшылары бұл тауының ерекше қисайтын біліп, Байынбұлағы жағындағы саяжағы демалып мүмкіндіктері көп ерекені. Байынбұлақ дегеніміз Байынбұлақ деген маған немесе Қытайдың екінші үлкен жайлалы алына қарлы таулары Рәсәйін елінен 100 жылдан бұрын қайта орналған мұңғылдардың мекенің. Бұл жердегі табиғатта ерекше жеті қалы
40 көздер мені таңға жағып көрінеді. Және де ен танымалы көлінің бірі күні өзені. Бұл өзенің қарғалына алған. Бұл керемет жерде сайғашылары, қонық су, балдырдары, және ерекше жақсары мұндаған аққулардың ұшып бара жатқан көре алады. Әсіресе 5-6 айда анадары көп көре аласыз. Аққудың байбұлақ қопсында 119-ға жауық құстардың түрлері ортасында сирк кезгетін құстар көп. Бұл жерде 704-ге жауық өзіндік қос мекендері, сүт қоректері және тағы басқа 145-і жәндік түрлер бар. Қанды өзін 9 айдың 18 бөлік күн шығысын көре алатын ерекше жер. Бұл жерден бір жолда 9 күн көре алатын деген сөздер айтылып жатады. Оны көктем мерекесін талақатқан жақсы ауақ деп айтады. Қан тәңірі Тяньшан 4-ші иық сол түстіктен орналасқан тауы ең биік шыңы 5445 метр жетеді. Оны жергілікті халқы мұзды мұхит деп айтады. Оның арқа жасында биік таулар және ең танымалы саяхатшылардың назары ең көп тартатын жері әлім тұнық аспанның қауқар деген өзендары. Бұл керемет ай тастаққы өзені. Ерген қардан алмаздай тұнық мұлдыр су құйлады. 2500 жылдан бер жалғасқан керемет әжелден қалған байлықтардан бірі. Ос өзен және бастаған өзендері 113 табиға қарлы жендері және де кен байтақ жазық жерлері табиғатқа керемет көрініс. Қан кенері баурайды, Тяньшаньдың қорғайға алған көре жерлері кездеседі. Онда 1104 түрлі өзіндіктен Шинше ерекше өз ауданында өзімді өзімдіктері кездеседі. Балық қос мекінділер, шарғаушылары, жәндіктер, тағы басқа 181 түрлі жан-жануар аңдар бар. Қан тәңірі Тяньшан еліндегі жанардың бірі. Бұл тау өлкесінің көрініс керемет және жәндіктері. Дәрі көңілге жайлат табиғатмен ерекше. Өзімдік жан-жануарлары табиғатты көркімділігі құпия сарларының бір деп ойлаймызды. Сан түрл өмір жолдарының түрін өзіне тартқан ананың ерекше жерлеріне су ана келіп барлығымыз бірге эко табиғы жасыл ортада жер анымыздан кесейін сақтайық. Барлығымыз бірге баға жеткіз жерден қорғауымызбен қатар аң жануарлары тағы басқа жерден барлық байлығымызға қанағаты етейік.